Ақтөбе іргесіндегі ауыл тұрғындары қоғамдық көліктің жоқтығынан қиындық көріп отыр. Жаңа оқу жылы басталғалы автобусқа міну арман болып қалды дейді тұрғындар. Тұрғындардың осы мәселені өздерінше шешпек болған шенеуніктер керісінше артық қыламыз деп тыртық қылыпты. Су жаңа бір автобусты бөлген, бірақ онысы қара жолымен жүруге де жарамай қалыпты. Жаңалға қашты отырсын. Ақтөбе шетінде қатар қоныстанған бауырластар мен сазды елді мекендерінде 12 мың шаңырақ бар. Қалаға қоғамдық көлікпен қатына олар үшін қиямет қайым. Жарты сағатта бір келетін ескі автобусқа сыймай қаламыз деп ашынады. Тұрғындардың барлығы дерлік орталықта жұмыс істеп, балаларда оқуға сонымен барады. Баратқанда деген ана оқушы балдарға, обалы студенттерге киімдері, шаштары, сумкалары ода-дода шығып тұстан жерден адамның көптігінен. Енді ол ертең оқу орнына барады, қалай барады? Қысы күндері салқын бұл автобустар. Сосын жаздың күні енді қазір кезілген азам айталады, көгала көкшаң іші. Бауырластарымен Сазды ауылына күніне 4 автобус шығады. Тұрғындардың шағымынан соң шенеуніктер тағы бір қоғамдық көлік бөлген. Бірақ онысы елді мекенге жете алмай, жарты жолдан кері қайтады. Себебі қара жолмен асты тапал автобус жүре алмайды. Автопарктегілер де жолдарыңды жөндемей ауыл ішіне кірмейміз деп отыр. 6-шы маршрут мына жерде егіс деген жерге келіп тұр. Сондағы кірмей тұрған шамалы ғана жері 3 километр жерге кірмей тұр. Постой болып жүр, 2 адам ғана, 3 адам ғана ішінде жүр. Сондықтан мына бізде центральный жолда олардың причинасы жол жоқ сендерде дейді да. И ұзын автобус, нән автобус беруге жол жоқ, трассы жоқ дейді. Асты тіреліп қалады дейді. Шағым айта жиналған тұрғындармен кездесуге әкімдік өкілі де келді. Сабырға шақырудан басқа қолынан келер қайран жоқ. Негізі 8 автобус жоспарланған. Мына жолдың жағдайы қазіргі таңда әлі бітпей жатыр. Қазір асфальт жабындысы төселген соң жаңа қалыпты 8 автобус шығатын болады. Шенеуніктер мәселенің қашан шешілетінін нақты айта алмайды. Тұрғындардың да көнбестен басқа амалы жоқ. Жаңалыға қаш Данияр Мейрамбекұлы, КТК, Ақтөбеден.